Сәлем достар, каналға қош келдіңіздер. Бүгін біз татарлардың өте тойымды эчпочмак самсасын дайындаймыз. Үлкенірек ыдыс алып, айранымызды құйып, үстіне жұмыртқамызды салып, ертілген сары майымызды құямыз. Жақсылап араластырып аламыз. Сұйық массамыз жылы болу үшін үстіне қайнаған су керегінше құямыз. Сұйық массамыз жылы болған соң үстінен қопсытқыш, тұз, шекер және ашытқымызды салып араластырып аламыз. Ұнымызды салып жақсылап жұмсақ қамыр илейміз. Бетін жауып, жылы жерге 1 сағатқа қойып қоямыз. Қамырымыз көтерілгенше салмасын дайындаймыз. Салмасына картоп, пиязды кубиктап турап аламыз. Үстінен фаршымызды салып, сұйық май құйып, татымына қарай тұз, бұрыш қосып, жақсылап араластырамыз. Осымен салмамыз дайын. Көтерілген қамырымызды бір қайтарып, бірдей бөліктерге бөлеміз. Әдемілеп домалақтап, бетін жауып қоямыз. Қамырымызды домалақтап жайып, салмасын салып, үшбұрышқа келтіріп, дәл видеодағыдай жасасаңыздар, әдемі болып шығады. Бетіне жұмыртқасын жағып, 180 градуста алдын ала қыздырылған пеште 20-25 минут пісіріп аламыз, қызарғанша. Осымен біздің өте жұмсақ, өте тойымды татарлардың эчпочмак самсасы дайын. Сіздер де жасап көріңіздер, өте дәмді болады. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Рахмет.